Армысыздар, қадірменді ағайын, Алау телеарнасында көкейтесті сұхбат хабары. Елімізде екі ай төтенше жағдай кезінде Қостанай облысының соттары қалай жұмыс істеді? Баршамызға мәлім, көптеген сот отырыстары онлайн болды. Яғни, сотталушы мен сот барысында онлайн байланыс орнатылды. Жалпы төтенше жағдай кезінде қылмыстық істерге қатысты сот процестері азайды ме? Әлде керісінше көбейді ме? Осы төтенше жағдай еліміздегі қылмыстық ахуалға қалай әсер етті? Осы және өзге де сауалдарға жауап іздеу үшін біз бүгін студиямызға Қостанай облыстық қылмыстық істер жөніндегі ауданаралық мамандандырылған соттың судьясы Жасұлан Асылбеков мырзаны шақырып отырмыз. Жасұлан Асылбекұлы, сәлематсыз ба? Студиямызға келгеніңізге алғысымызды айтамыз, уақытыңызды бөліп. Енді төтенше жағдай болды елімізде, иә? Дегенмен карантин әлі жалғасып жатыр. Төтенше жағдай аяқталғаннан кейін де осы кездегі сіздердің жұмыстарыңыз қалай жүрді? Рахмет шақырғаныңызға, рахмет сұраққа. Сұрақ орынды, қазіргі заманауи өкінішке орай жағдай бірқалыпты деп айта алмаймыз. Коронавирус індетіне байланысты тек қана біздің елде болмасын, басқа бүкіл әлемде мысалы үшін жағдай күшейін бақылау түрде жүргізіліп жатыр. Сол тұрғыда біздің сот жүйесінде әрине жұмыс тоқталған жоқ. Сот жүйесінде істерді қарау керек, кінәлі емес тұлғаларға қатысты шешім қабылдау керек. Сол тұрғыда мына біздің өзіміздің Қостанай облысының қылмыстық істер мамандандырылған сотында, қылмыстық істер жөніндегі сотта өзіндік жұмысымызды атқарып келдік. Яғни айта кетсек, осы жылдың 16 наурыз айында өзіңізге мәлім төтенше жағдай жарияланған болатын. Осы екі айда біздің сотпен елеулі жұмыстар жүргізілді. Яғни процестер онлайн режимде жүргізілген. Оған мысалы үшін өзіңіздерге мәлім Трунков деген қосымшасы бар. Сол қосымша арқылы кез келген қатысушы тұлға, қатысушы тарап сот процесіне қатысып, яғни сот тергеу кезінде өзіндік дәлелдемесін, өзіндік көзқарасын білдіре алады. Сонымен қатар сотталушы да сол қосымша арқылы тергеу уақытысының онлайн режимде байланыста болады. Яғни судья, тараптар, адвокат, прокурор және сотталушы онлайн режимде өзара сот процесін жүргізіп отырады. Бұл әрине де соттар тоқтаған жоқ дейсіз ғой? Жоқ, сот тоқтаған жоқ. Екі айда сот процесі жүргізіліп жүрді. Оған дәлел ретінде айтатын мысал үшін сол төтенше жағдай кезінде біздің сотқа барлығы 23 қылмыстық іс жіберілген болатын. 23 қылмыстық істің 11 қылмыстық іс бойынша шешім қабылданды, үкім жарияланды, үкім шығарылды, өзіндік бағасын берілді. Яғни біз онлайн режим түрінде жұмысымызды жүргізіп жалғастырдық. Әрине видеоконференция сөзі бағалағасын жүргізу кезінде жұмыс өзіндік өзі ерекшелігі бар. Екі ортада әрине көбінесе мысалы үшін сотталушылар ондай процесс жүргізуді мысалы үшін қаламай, тікелей өзінің тағдыры шешілгендіктен тікелей сот залында болғысын өзінің ойын білдірді. Алайда қазіргі жағдайға байланысты және заманауи техниканың сондай мүмкіндікті болуына байланысты біз осындай қадамға бардық және қылмыстық заңнамада ондай тәртіп бекітілген. Яғни ондай біз құқығымыз бар, яғни қажет жағдайда видеоконференция арқылы сот процесін жүргізуге. Осы құқығымызды пайдаланып және барлық тараптар құқықтарға шектелген жоқ, өз құқықтарынан. Әрине бірінші айта кетуіміз керек, яғни барлығы онлайн режимде өзіндік дәлелдемелерін, өзіндік өтініштерін білдіріп сот процесі жүргізіліп, түбінде сот шешімі өзінің үкімін шығарып, не кінәлі, не кінәлі емес деген сияқты шешім шығарды. Яғни жұмыс бірқалыпты өз режимде жүргізіп жатыр. Әлі де болса өздеріңіз білесіздер, карантин әлі тоқталған жоқ, карантин шараларын жүргізіп жатыр. Соның өзінде қазірдің өзінде де біз сот процесін онлайн режимде видеоконференция связь арқылы онлайн режимде жүргізіп жатырмыз. Иә, бұрын сотқа туыстары келетін, иә, бұрын туыстары келетін, таныстары келетін, енді көпшілік адам жиналады ғой сот ісіне. Ал енді қазір соларға қатысуға онлайн режимде рұқсат бар ма, әлде тек қана сотталушы қатыса ма? Енді көбінесе мысалы үшін ашық отырыста баяғыда өздеріңіз келетін. Ашық отырыста әрине оларда қатысуға мүмкіндігі бар, құқығы және қосымша арқылы қатысуға, оған ешқандай шектеу жоқ отырыс ашық болғаннан кейін.
Бірақ көбінесе тәжірибеде, мысалы үшін, адвокаттар және өзіндік және прокурор басқа тарап болсын, жәбірленуші тарап болсын, көбінесе өздері қатысып, қосымша арқылы өздері қатысып, сот процесіне тергеу жұмыстарына, сот тергеуіне өзіндік үлесін қосып отыр. Әрине, бірақ басқа тыңдаушылар да ешқандай шектеу жоқ. Тіпті өздеріңіз білесіздер, сіздердің дәріптестеріңіз, мысалы үшін, ашық процесс кезінде сот қосымша арқылы қосылып, сот процесіне өзіндік бақылау жүргізуге қаралуға мүмкіндігі бар. Ол жағынан шектеуіміз жоқ. Егер сот процесі ашық болса, ашық болса. Ал онлайн сот отырысында тек қана сотталушы қатыса ма, адвокаттары, прокурорлары барлығы да, яғни шектелген жоқ? Әрине, прокурор тарап, айыпталушы жақ, қорғаушы жақ адвокаты қатысады, жәбірленуші жақ қатысады, жәбірленуші адвокаты болса сол тарап қатысады, сотталушы әрине қатысады. Яғни барлық тарап өзіне тиісті құқығын толығымен пайдалану үшін барлық жағдай жасалынады. Яғни сол бейне байланысты сот тергеу кезінде қандай дәлелдемелер зерделенетінін талқылайды, өзіндік көрсетулерін жеткізеді, өзіндік өтініштерін жеткізеді сотқа. Сот айыптаушы жақтың өтініштерін қабылдап, қорғаушы жақтың өтінішін қабылдап, видео байланыс арқылы сотталушының ойын білдіріп, өтініштерін өзін көрсетулерін зерделеп болғаннан кейін толық сот тергеу процесі бар біткеннен кейін ғана сот өзіндік шешім шығарады. Яғни бұл жерде бар айырмашылығы сот тергеуі, сол баяғы сот тергеуі, бірақ тікелей залда емес, видео бейне бақылау арқылы, видеоконференция арқылы сот процесі жүргізіледі. Сондай бір сот процесі өткен мысал келтіре аласыз ба қылмыстық істер бойынша? Мысал келтіре аламыз. Жаңа айтып өттім ғой, сол төртінші жағдайдан бастап 11 іс қаралды. Адам өлтіру деректері бойынша, зорлау деректері бойынша, есірткі заттардың айналымы деректері бойынша, сол 11 іс бойынша қылмыстық істер бойынша шешім шығарылды. Шешім шығарылды. Кінәлі болды, адам кінәлі деп танылған тұлғалар сотты болды. Түрлі мерзімге бас бостандығынан айыру жазасына кесілген. Төтенше жағдай кезінде қылмыстық істер азайды деп айта аламыз ба? Енді мен сізге тікелей құқық қорғау органдарының статистикасы ретінде емес деп айта алмаймын. Бірақ айта кететінім, өзім сотыма қатысты төтенше жағдай кезінде мысалы үшін сотқа түсіп жатқан қылмыстық саны азайды деп айта алмаймын. Қылмыстық істердің саны азайды деп айта алмаймын. Тіпті мысал ретінде мен айта кетейін, қазіргі сот өндірісінде төтенше жағдай кезінде адам өлтіру деректері екі жайты орын алды, екі іс, яғни именно сол төртінші жағдай кезінде адам өлтіру дерегі орын алған, сол қылмыстық істер қазір біздің соттың өндірісінде, оның біреуі мысалы үшін жаңадан осы жылдың басынан бері қылмыстық кодексі өзгерту енгізілген 99-ші баптың 3-ші бөлімі жаңадан қылмыстық құрам бекітілді, яғни ол жас баланы өлтіру дерегі бойынша қылмыстық іс орын алды. Сол қылмыстық іс қазір біздің өндірісімізде. Яғни жас бала орыс тілінде малолетний. Иә, ол қай ауданда орын алған? Осы неде Қостанай қаласында, мен қазір алдан айтамын, Қостанай облысында айтамын, орын алған. Әрине қылмыстық істі зерделегенде жан түршігетін, шошайтын жағдай орын қалыптасқан, өкінішке орай. 4 жаста, мен қателеспесем, 4 жасар болғаны өлтіру дерегі орын алған. Қазіргі іс, қылмыстық іс сот өндірісінде сот тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Адамдардың қатыгездігі әлі азаймай отыр, иә? Сіз енді куәсі боласыз ғой күнделікті сізде. Өкінішке орай, жыл сайын айта кететін бір қалыптасқан жағдайдың бірі, біз оны мойындау керек. Көбінесе адамдардың қатыгездігі дейміз бе, адамдардың ойламау өзіндік бір жеңілдік мінезбен сондай қадамға бару деп айтамыз ба, көбінесе сол өкінішке орай сол қалыптасқан жайт байқалады. Көбінесе 90% деп айтсам қателеспеймін, аса ауыр санаттағы қылмыстық істердің жасалуы көбінесе масаң күйде болу салдарынан болып отыр. Қостанай өңірінде мен бұрында айттым, қазір де айтамын, қылмыстық істерді зерделе келе негіз себеп сол. Өкінішке орай адам өлтіру болсын, зорлау деректері болсын, яғни көбінесе мысалы үшін сотталушыны сұраған кезде байқамадым, білмей қалдым, алкогольді ішімдік ішіп мас болып қалдым деген сияқты дәйектермен
ақтап жатады. Әрине, өзі ақтап жатады. Заңның талабы бойынша жауап беру қажет. Ал бірақ қалыптасқан жайт, бұл қостанай өңірінде, мен өкінішке орай айта кетейін, көбінесе масан күйде болу салдарынан осындай адамдардың өзінің айуандығы, өздерінің сондай қатыгездігі, жауыздық салдарынан болған деп айтсам да қателеспеймін, орын қалыптасып қалған өкінішке орай. Енді аса ауыр қылмыстарды қарайсыз сіз, және оларға да тағайындалатын жаза қатаң болады ғой, әдеттегі қылмыстық сот процестеріне қарағанда. Ең алдымен енді жалпы сондай ауыр жаза 25 жылға дейін елімізде. Жалпы енді сіз ең ұзақ мерзімін айтып кетсеңіз елімізде қолданылған, және ол өзіңіздің тәжірибеңізде болды ма сондай, ол ең ұзақ жылға тағайындаған сотталушыларға? Иә, сұрағыңыз өте орынды. Өзім тәжірибемде өкінішке орай болды. Яғни ең аса ауыр санатта қылмыстық істердің ең ауыр жазасы бұл өмір бойы бас бостандығынан айыру. Иә. Өмір бойы бас бостандығынан айыру. Өзім тәжірибемде бұны екісі бойынша сондай жаза кестім, кінәлі деп таптым. Яғни екі директор бойынша да адам өлтіру, директор бойынша бір іс бойынша кінәлі болып табылған тұлға үш адамды өлтірген. Екіншісі өзінің туған қызын 13 жасар жас жеткіншек қыз баласын, туған қыз баласын өлтірген. Яғни бұрын өзінің әйелін өлтірсе, соған сот мерзімін өтелгеннен кейін шыққаннан кейін ешқандай өзінің дұрыс емес дегендігін мойындамай қайтадан сондай қылмысқа барып, енді бірінші өзінің жақын адамын туған әйелін өлтірсе, екінші оған аз болды, енді өзінің туған қызын өлтіру орын алды. Өкінішке орай міне осы тұрғыда мен оған өмірінің бас бостандығынан айыру жазасын кестім. Екі үкімде жоғары сот инстанцияларда қаралды, сот үкімі өзгеріссіз қалдырылды. Яғни заңды деп өз шешімін тапты өзім тәжірибемде. Яғни айта кететін, біздің санатты бойынша ең аса ауыр жаза айтып өттім ғой, өмір бойының бас бостандығынан айыру. Және одан қалса мысалы 20 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазалары кеңінен қолданылады. Әрине ол қылмыстың ауырлығына байланысты тиісті бағасын береді. Иә, үкім шығады, үкім шыққаннан кейін 15 күн ішінде шағымдануға болады заң бойынша. Көбіне қалай, шағымдана ма, әлде шағымданбай ма? Иә, сұрағыңызға орынды. Біздің мысалы үшін мамандырылған аса ауыр қылмыстық істер бойынша сотта көбінесе барлық үкімдер шағымданады. Шағымданады, қолданады өздерінің құқықтарын. Иә, өзінің құқықтарын. Енді өзіңіз ойлаңыз, ешкім мысалы үшін оңайлықпен 15 жыл бас бостандығынан 10 жыл бас бостандығынан айыруға ешкім оңайлықпен келіспейді. Әрине өзінің сот залында кінәлі емес екенмін деп шырылдайды. Көбісі мойындамайды, кінәлі емеспін деп шырылдайды, өзінің дәлелдемелерін көрсетеді. Ал жаңағы өзіңіз ойлаңыз, әрине 10 жылдан жоғары бас бостандығынан айырған кезде кез келген адам оны көне бермейді. Және біздің сот үкімдеріміздің көбінесе 90% шағымданады. Әрине оған қаса шағымданбайтын жайттар да кездеседі. Яғни ол дегеніміз адам өлтіру дерегі болсын, есірткі бизнес саласында деректер болсын, кейбір кінәлі болып табылған тұлғалар сот тергеу кезінде өзінің кінәлі емес екендігін айтқан, бірақ сот үкімі шыққаннан кейін біз қазіргі заң талапқа сай байланысты, өздеріңіз білесіздер, сот үкімі жарияланғаннан кейін сот үкімі неге осындай шешімге келдің деген түсіндірме жұмысын жүргіземіз, түсіндіреміз қарапайым сөзбен. Ол қазір біздің міндетіміз. Яғни сот үкімі жарияланғаннан кейін соттаушыны қатысушыға отырғызып қойып, неге сондай шешімге келді деген түсіндірме жұмысын жүргіземіз. Негізгі басты мақсат, яғни заң тілмен басқаша, қарапайым тілмен түсіндірме басқаша. Біз көбінесе қарапайым тілмен түсіндіру жұмысын, яғни сотты болған, басқа тараптар болған сол үкімнің дұрыстығын, қарапайымдылығын, салдарының дұрыстығын не үшін қабылданған екен түсіне білу үшін сол жұмысты мысалы жүргіземіз де, сол салдарынан, яғни кейде бір байша айтқан кезде өзінің жұмысына қанағаттандырықпен қарайтын бір жайт, адам өлтіру дерегі кезінде де мысалы үшін басында өзінің кінәсін мойындамаған соттаушыға осындай дәлелдермен бойынша сіз кінәлі деп табылдыңыз деп қарапайым сөзбен түсіндірген кезде
ол өзінің кінәлігін мойындап, түсініп, шағымданбайтын жайттарды кездеседі. Яғни, бұл жерде өзімді қанағаттандырып жұмысы, белгілі бір дұрыс шешім қабылдадың, және сол шешімді оған жеткізе білдің деп өзіңе бір оң баға беруге болады. Ондай жайттарда бар, мысалы үшін. Өзімде, мысалы үшін, оннан астам істер бойынша, яғни адам өлтіру, тіпті есірткі бизнес кезінде де өзінің кінәсін мойындамай, бірақ үкім шыққаннан кейін түсіндіргеннен кейін осында өзінің дәлелдері салдарынан сіз кінәлі екеніңізді мойындап дәлелдеген кезде өзінің кінәсін мойындап, яғни өзінің нақты кінәлі екенін түсініп, апелляция шағымданбай жайттарда орын алған. Ал бірақ көбінесе мысалы үшін апелляция шағымданады. Енді ол шағымданған дұрыс, себебі жоғары инстанцияда сот тұр бар, өзінің бағасын береді. Кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс. Өзінің бағасын береді. Көбінесе жоғары инстанцияда қаралғаннан кейін үкім өзгерісіз қала ма, әлде енді мен енді өзім соттың айтатын болсақ, проценттік соотношение болатын кезде бізде көбінесе өзгеріссіз қалады. Себебі жеке өз басым, мен енді басқа судьяға айтамын, жеке өз басым айтайын, көбінесе өзгеріссіз қалады. Бірақ бір айта кететіні, біз енді үкім шыққан кезде өзіндік, өзімізге толық сенгеннен кейін, яғни шешім дұрыс, кінәлі екенін өзіміз толық сенім болғаннан кейін үкім шығарамыз. Сондықтан заңды шешім деп толық сезіммен, сондай сезіммен істі бітіріп, үкімді жариялап, түбінде, яғни шағымданған кезде апелляция қарау кезінде үкім дұрыс, өзгеріссіз қалды деген кезде өзіндік бір сондай қанағаттандыру, жұмысына қанағаттандыру деген сезіммен түсінікті. Құрметті көрермендер, еске салайық, бүгінгі студия қонағы Қостанай облыстық қылмыстық істер бойынша мамандандырылған ауданаралық сотының судьясы Жаслан Асылбеков мырза бізде қонақта. Жаслан Асылбекұлы, әңгімемізді ары қарай да жалғастырамыз. Енді міне төтенше жағдай елімізде цифрландырудың, әр салада цифрландырудың маңызды екенін көрсетіп берді. Енді сіз өзіңіз қызмет ететін қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотта осы цифрландыру процесі қаншалықты деген деңгейде жүзеге асып жатыр. Сұрағыңызға рахмет. Қазіргі заманауи жағдайға байланысты ғылымдық жетістіктерін толығымен пайдалану әр мемлекеттік органның міндеті. Сол тұрғыда біз сот жүйесінде де мысалы үшін заманға сай қадаммен келіп жатыр. Біздің сотымызда тікелей өзім айта кететін болсақ, яғни қалыпты және тиісті деңгейде қалыптасқан, қажетті техникамен жабдықталған. Яғни мысалы жаңа айттым ғой, Трунковпен қосымша арқылы және видеоконференция арқылы мысалы үшін жаңағы түрлі тараптармен және сотталушымен байланыс арқылы сот процесін жүргіземіз. Сапасы қажетті деңгейде, яғни енді өзіңіз ойлаңыз, қажетті емес деңгейде қандай әділ шешім қабылдауға болады деп сұрақ туындайды. Мысалға да, мысалы үшін кез келген судья өз шешімі үшін өзі жауап береді. Иә. Дұрыс па? Ол мысалы үшін менде байланыс жақсы болған жоқ, мен естімей қалдым дегенді ондай сөздермен мысалы үшін ақтай алмайды ғой өзін. Сондықтан әрине байланыс қажет деңгейде, байланыс дұрыс болғандықтан, яғни өзің әр тараптардың көрсетуін толығымен жетік өзіңе былай сіңіріп, толқып және өзіндік бір көзқарас қалыптасқаннан кейін ғана шешім шығарасың. Ол жағынан бізде мына сотымызда қажет деңгей толық сөзбен айта аламын. Біздің облыс аумағымызда және өздеріңізге де мәлім, бүкіл барлық жерде интернетте, сайттарда, яғни сот жүйесінің қаншалықты деңгейде, жоғары деңгейде жүріп жатқанын мысалы үшін, оған да мысалы үшін көбінесе дәлелдер бар. Яғни іс жұмыс орнында тұрған жоқ, өзінің талабына сай, заманына сай мысалы үшін істелініп жатыр. Әр судья, өзіңізді білесіз, әр судья өз шешімді өзі тікелей жауап береді. Тиісінше оған жұмыс істеуінде барлық жағдай қалыптасқан, тек қана сол ісінде зерттеліп, заңды шешім қабылдау тиіс. Соңғы уақытта қылмыстық кодекске енгізілген өзгерістер жөнінде айтсаңыз. Рахмет. Мынау өздеріңізге мәлім, жыл басынан бері қылмыстық кодекске елеулі өзгерістер енгізілді. Ол өзгерістердің енгізу басты себебі азаматтардың құқықтары мен қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында. Біздің сотқа қатысты өзгерістерді мысалы үшін айтарлықтай көп. Мысалы үшін қылмыстық кодексінің мысалы үшін 99-шы бабында адам өлтіру дерегі бойынша, немесе зорлау деректері бойынша 120-121-ші баптарға байланысты елеулі өзгерістер енгізілген. Ол өзгерістердің басты мақсаты айтып өттім, адамдардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында
жасалынды. Мысалы, бұрын 99 бап бойынша, адам өлтірдерегі бойынша, бірінші және екінші бөлім бекілген болатын. Екінші бөлімі және асауырлық дәрежеде істелінген адам өлтірген жайттарға бекітілсе, қазір таңда үшінші бөлімі қосылып отыр. Жаңа айтып өттім жоғарыда, бұл жайында жас болған өлтірдерегі бойынша. Бұрын мысалға ол жайттар 99 баптың екінші бөлімінен қаралатын болса, яғни кәмелетке толмаған тұлғалар деп жалпы келтіретін, қазір тікелей бөлді. Яғни жас болғаны бір бөлік бап, кәмелетке толмаған тұлғаларға бөлек бап. Яғни 14 жасқа дейін мысалы үшін малолетние дети дейміз ғой, жас балаларды 14 жасқа дейін өлтіру орын алса, 99 баптың 3-ші бөлімімен іс қаралады, ол жерде жаза ауыр. Мысалы үшін ол жерде жаза бас бостандығынан айыру 20 жыл. Ол жерде тек қана 20 жыл немесе өмір бойы бас бостандығынан айыру. Ал бұрын кәмелетке толмаған тұлғаға қатысты адам өлтіру дерегі орын алса, 15 жылдан 20 жылға дейін бас бостандығынан айыру және өмір бойы бас бостандығынан айыру. Жаза жеңілдеу. Жеңілдеу, иә. 15 жыл мен 20 жылдың арасында. Енді жас баланың өлтіру дерегі орын алса, тек қана 20 жыл. Немесе өмір бойы бас бостандығынан айыру. Қатаңдатылды. Зорлау деректері бойынша да айта кетейін. Яғни өздеріңізге мәлім, зорлау деректері бойынша көбінесе өкінішке орай кеңінен таралған жайт болып отыр ғой. Мысалы үшін зорлау әрекеттері қылмыстың түріне айналып отыр, қылмыс түріне кең таралған, тұрақты қалыптасқан, өкінішке орай қылмыстың түріне таралып отыр. Бұрын мысалы үшін 120 баптың бірінші бөлігі бойынша орта дәрежелі қылмыс деңгейі, қылмыс орта санаттағы қылмыс болса, 5 жылға дейін қазіргі ол қылмыстарды ауыр санаттағы қылмысқа ауыстырылды. Оның жазасы мысалы үшін өте ауырды, яғни 5 жылдан 8 жылға шейін мысалы үшін бас бостандығынан айыру жазасы кесіледі, егер сондай зорлау деректері орын алатын болса. Ал біздің сотқа байланысты составтар кеңейтілді, яғни бұрын болмаған мысалы үшін кәмелетке толмаған бірнеше тұлғаларға қатысты зорлау деректері орын алса, бірнеше, бір емес мысалы үшін бірнеше орын алса, сол бойынша жаңадан 3-2 бөлімі бекітілді. Және егер айта кетейін, яғни зорлау абайсыздан адам өліміне әкелсе, ол жаңа мынау 3-2 бөліміне, жаңа құрамға осында толықтыру енгізді қылмыстық құрамына. Ол бойынша мысалы үшін қылмыстық жауапкершілік күшейтілді, яғни 17 жылдан 20 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы кесілуі мүмкін, немесе айта кетейін, өмір бойы бас бостандығынан айыру жазасы кесілуі мүмкін. Яғни өзіңіз ойлаңыз, тек қана кәмелетке толмаған адам туған емес, сонымен қатар кезіген егер зорлау кезінде өлімге әкеп соғатын болса, ол қылмыстық іс-әрекет үшін өмір бойы бас бостандығынан айыру мүмкін, жазаға тарту. Яғни бұл өте дұрыс, азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуде елеулі бір сондай бір өзгеріс деп өзім санаймын. Және тағы да бір айта кететін жайт, өзіңізге өкінішке орай біздің қостанай өңірімізде кеңінен таралған қылмыстың түрі бұл есірткі бизнесі. Иә. Есірткі бизнесі. Өкінішке орай көбінесе мына Рудный қаласында бұндай кеңінен таралған бұндай қылмыстар. Есірткі бизнесінің бір өзгерісі мына біздің сотқа қатысты. Аса ауыр санатты қылмыстық категориясына енгізілген келесі қылмыстық құрам. Ол есірткі затты қоғамдық орында өткізу, қоғамдық орында және электрондық жүйе арқылы өткізу. Бұрын ондай құрамдар болмаған. Қазіргі мынау жаңадан енгізілген баптарға байланысты, 297 баптың құрамына байланысты, сол яғни қоғамдық орында есірткі затты сату, өткізу және электронды жүйесін пайдалану арқылы егер сатса, өткізсе, қылмыстық жаза 10 жылдан 15 жылға бас бостандығынан айыруы мүмкін. Яғни бұл жаңадан құрам аса ауыр санатта қылмыстық қатарына қосылып отыр. Ерекшелігі, мысалы үшін өзіңіз ойлаңызшы, мысалы үшін бұл жерде көлемге байланысты емес. Мысалы үшін бұрында мысалы үшін аса ауыр санаттағы қылмыс пен ауыр санаттағы қылмыстың арасындағы есірткі заттың көлеміне байланысты еді. Қазір қоғамдық ортада сатқан өзінде көлеміне қажетті байланысты емес. Егер сол мысалы үшін қоғамдық орында қанша мөлшерде сатса да, ол аса ауыр санатта қылмыстық қосылады. Және оны 15 жылға дейін бас бостандығынан айыру мүмкін. Ол өте күрделі және дұрыс қажетті өзгеріс деп санаймын өзім. Негізі осындай өзгерістер. Иә, осы есірткі тасымалына қатысты соттарда сіздер көбіне қандай жаза тағайындайсыздар?
көбінесе 10 жылдан 5 жыл қылмасы. Бересіздер. Осыған қарамастанда есірткі тасымалы азаймай отыр деп өзіңіз айттыңыз. Азаймай отыр, иә. Демек, бұдан да жазаны қатаңдату керек дегенді білдіреме сонда? Енді сол үшін істеткен нәрсе, мысалы үшін мұталиттердің бәрі. Енді мен ойлаймын, мысалы үшін көбінесе бұлар анау сол қылмысқа қатысты бар тұлғалардың орды заңға хабардар болады ғой. Мысалы осы өзгерістерді білгеннен кейін өзіндік бір өздерінің деген бір үлес, өзіндік бір өзгеріс қалды деп ойлаймын. Бірақ түбінде сол қылмысты жасыра алдында дейсіз. Иә, жасыра алдында. Өзіңіз ойлаңыз, кім мысалы үшін бір кішкене түйіршік жаңағы қоғамды ортада сатамын деп 15 жылға кім мысалы үшін барғысы келеді? Қысқарады деп ойлаймын, өзім үміттенемін. Болашақта бұл заң енді ғана қолданысқа енді. Иә, енді осы қаңтар айынан бастап қолданысқа енгізілді. Түсінікті. Жасұлан Сламбекұлы бізге берілген уақыт аяқтап қалған секілді, сондықтан да студиямызға келіп өзіңіз қызмет ететін қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соттың төтенше жағдайдағы жұмысы жөнінде сұхбат бергеніңізге алғысымызды айтамыз. Әрине, адамдар қылмыс жасамаса қылмыста болмайды, солай ғой. Адамдар саналылыққа бет бұрса біздің қоғамымыз да жақсарады. Сондықтан да осындай бір жетістіктерге болашақта жетектеген тілектемін. Ал құрметті көрермендер, осымен хабарымыз аяқталып қалды. Бүгінгі студия қонағы болған Қостанай облыстық қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соттың судьясы Жасұлан Асылбеков бүгін бізде қонақта болған еді. Мен сіздермен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.